Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Жарылғыш зат туралы жалған ақпарат берді деп айыпталып жатқан қарағандылық мұғалім 4 жылын абақтыда өткізуі мүмкін. Мәселенің мән-жайы бүгінгі топтамада толығырақ. 1001 шақырымды велосипедпен жүріп өткен 74 жастағы Әбілхан Шайықовқа қарағандылықтар лайықты құрмет көрсетіп қарсы алды. Абай атындағы шахтада оқу-жаттығу жиыны өтті. Оқудың сценарийі қандай? Қанша құтқарушы жұмылдырылды? Бірер сәттерден кейін Алмас Мұсабековтің материалында. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Жарылғыш зат туралы жалған ақпарат берген физика пәнінің мұғалімі 4 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Осындай жаза тағайындауды мемлекеттік айыптаушылар сұрап отыр. Ал қылмыстық істің материалдары 5 томнан асады екен. Тергеу эксперименті болмайды. Судья Илья Жошева қорғаушылардың түсірген арызын құптамады. Сондықтан мемлекеттік айыптаушылар төтенше жағдайлар департаментінің өкілін сұрақ астына алуын сұрады. Значит, отказаясь от обвинения ходатайства о проведении следственных экспериментов, тоже не видит необходимости соблюдать целесообразно. Департамент қызметкері Сергей Мазуров жедел қызметтер арасында қоңыраудың қайта бағытталатынын айтады. Тіпті қоңырау іштей 43-22-25 нөміріне де қосылады дейді. Если те сообщения носят криминальный характер и разрешение этого вопроса входит в компетенцию органов внутренних дел, этот звонок, имеем техническую возможность, переадресовывается путем соединения с оператором ЦОУ УВД города Караганды или непосредственно в ДВД. Құтқарушыдан кейін сот алқасы қос тараптың пікірін тыңдап шықты. Сотқа айыпталушының достарынан бастап жақындарына дейін келді. Үкімнің қатаң боларын болжап білген бе, әйтеуір туыстары юридің киімдерінде ала келген. Сорақысы күдіктінің анасы жүрек талмасымен емханада ауыр халде жатыр екен. Дәрігерлер әйелдің айығып кетуіне кепілдік бере алмай отырған көрінеді. Еще не было оглашения суда, решения судьи, приговора, но потому, что сказал прокурор и потому, как себя повел судья, отвергнув все факты, которые могли открыть и разъяснить это дело и показать, все-таки был звонок до конца или нет. Если они не верят словам генерального директора Казахтелекома, если они не верят технике и аппаратуре, просто чтобы судья сама убедилась. У меня ощущение, что судья боится это увидеть. Потому что это не входит в планы судьи. Айыпталушының кінәсіздігін бір сағаттан дәлелдеп баққан қорғаушы қолындағы барлық құжаттарды көрсетті. Дегенмен мемлекеттік айыптаушылар күдіктіге 4 жыл бас бостандығынан айыру жазасын тағайындауды сұрап отыр. Соңғы үкім тек келесі аптада ғана оқылмақ. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков депутаттар алдында есеп берді. Аймақ басшысы кейбір салалардың көш бастап тұрғанын мәлімдеді. Әсіресе әкім Мырза өңдеуші өнеркәсіптің 5,5%-ға ұлғайғанын айтып өтті. Еңбек өндірісі 30 мың ақш долларын құрапты. Бұл еліміз бойынша ең жоғары көрсеткіш болып табылады. Ірі кәсіпорындардан бөлек облысымыздың дамуына кәсіпкерлерді қолдау картасы жобасы да үлес қосып келеді екен. Биылғы жылы 100 миллиард теңгені құрайтын 10 жоба іске қосылады деген жоспар бар. Бұл аймақта қосымша жұмыс орындары ашылады дегенді білдіреді. Доля местного содержания закупок системы обслуживающих предприятий текущего года составила 230 миллиардов тенге и по сравнению с прошлым годом выросла на 50 миллиардов тенге. Это, на наш взгляд, является большим показателем конкурентоспособности нашего развивающегося отечественного бизнеса. Сондай-ақ облысымызда 2 мыс зауыты да ашылады деген ресми ақпарат бар. Тіпті олардың қай жерде бой көтеретінде белгілі. Шет аудандағы Алмалы кен орнында тұрғызылатын кәсіпорындардың инвестициялық көлемі 14 миллиард теңгеге жуық екен. Ал Қарағанды компьютер фабрикасы жуық арада күрделі жөндеуден өтеді. 19 миллиард теңге жұмсалатын жұмыстардың арқасында тағы 400 жаңа еңбек орындары пайда болмақ. 8 айда ауыл шаруашылығы өнімдерінің жалпы өнімі көлемі 106 миллиард теңгені құрады. Бұл жылмен салыстырғанда 1,4%-ға өсуді көрсетіп отыр. Мысалы, сүт өндіру 8,8%-ға өсті.
Бұдан өзге облыста агроөнеркәсіп кешенінде жақсы қарқынмен дамуда. Егін шаруашылығы саласын әртараптандыру мақсатымен биылғы жылы егістік алқабының көлемі 12,7 мың гектарға ұлғайтылды. Ал экспорттық әлеуетті дамыту жұмыстары әлі де жалғасып келеді екен. Сыбаға жобасының аясында 1993 бас мал, құлан бағдарламасы бойынша 2450 бас жылқы, алтын асық жобасының арқасында 5000-ға жуық бас қой сатып алынды. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы отандық құрылыс материалдарын Экспо 2017 көрмесіне ұсынып отырған аймақтардың арасында екінші орын алады. Кеншілер қаласының 20-ға тарта компаниясы құрылыс нысандарын қамтамасыз етуге және қызмет көрсетуге келісім шартқа отырған. Облыстық әкімдікте халықаралық көрмеге дайындық мәселелері талқыланды. Мердігерлермен металл құрылымдарды дайындау және тасымалдау, металл таптамалары, цинктелген болат, гранит тасымалдау бойынша ең ірі келісімшартқа қол қойылған. Бұдан бөлек қарағандылық өндіріс орындары Экспо нысандарына жылу радиаторларын, құбырларын, құрылыс қоспаларын, бояулар мен өрт сөндіру жүйелерін жеткізетін болады. Өткен жылдың басында Экспо 2017 нысанына 4,6 миллиард теңге көлемінде құрылыс материалдары тасымалданған болса, жылдың ортасына дейін бұл көрсеткіш 6,1 миллиард теңгеге жетті. Ал бүгінгі күні аталмыш қаражат 9,1 миллиард теңгеге өскен болатын. Яғни 30 шақты келісім шарт 23 облыс мердігерімен жасалды. Облыста 6 туристік бағыт дайындалған. Оның ішінде Астана қаласына және Экспо 2017 көрмесіне апаратын бағыттар да кіреді. Карлак, тарихи мұражайы, Қызыларай, Қарқаралы ұлттық саябақтары туроператорлардың қызығушылықтарын оятып отыр. Қазір Қарағанды Қазақстан көмірінің күре тамыры атты бағыт жоспары жасалуда. Облысымызда 12609 сыйымдылығымен 219 әртүрлі категориядағы төсек орын орналастыру нысаны бар. Соның ішінде Қарағанды қаласында 61 орналастыру нысаны, ал Теміртау қаласында апартаменттерді санамағанда 21 орналастыру нысандары бар. Астана Экспо 2017 көрмесіне көп қонақ келеді деп жоспарлануда. Сондықтан да Қарағанды облысында барлық бизнес салалары бұған тыңғылықты дайындалу үстінде. Қарағанды облысындағы қонақ үйлер мен қонақ күту апартаменттері booking.com тәрізді әлемдік онлайн тапсырыс беру жүйесіне тіркелген. Космонав қонақ үйі облыста алғаш рет Экспо көрмесіне ұсынылады. Сонымен қатар Қарағанды қаласы мен Теміртау қаласында 5 қонақ үй комплексі жөндеуден өтпек. Жоспарда қосымша 250 төсек орын қолданысқа енгізілмек. Управление промышленности индустриальной инновационной Индустриалды инновациялық даму өнеркәсібі басқармасы отандық кәсіпорындарды Экспо 2017 көрмесіне қызмет көрсетуге қатыстыру мәселесі бойынша өз жұмысын жалғастырады. Және ауыл шаруашылық басқармасы азық-түлік өнімдерін жеткізу жұмыстарын жалғастырсын. Сонымен қатар Қарағанды қаласында еріктілерді жинамақ. Олар қызмет көрсету саласында көмектесетін болады. Еріктілерге соңғы курстың экскурсия жетекшісі мамандығын студенттері, аудармашылар, шет тілі мұғалімдері, кондитер аспазы және аудармашы гид алынады. Бүгінде қаламызда 150-ге жуық басты еріктілер тобы жиналды. Еріктілер болып, үш тілді жетік меңгерген 18 бен 23 жастағы жастар алынады. Олардың мәдени шараларға қатысуда тәжірибесі бар. Сонымен қатар медициналық кітапшасы мен сотталмаған жөнде анықтамасы болу керек. Жиын соңында Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамет Әбдібеков туроператорлармен жұмысты жалғастырып, жергілікті туристік бағыттар құруын талап етті. Сондай-ақ әкім Экспо көрмесіне билеттерді жарнамалаудың қажет екендігін атап өтті. Айнұр Бекжанқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. 74 жастағы қария Алматыдан Астанаға дейін велосипедпен жүріп өтпек. Әбілтай Шайықов ұлттық қауіпсіздік комитетінде қызмет атқарып, зейнетке шыққан екен. Қарағандыға дейін 1001 шақырым жүріп өткен Әбілтай ақсақалды қарағандылықтар мен әріптестері құрметпен қарсы алды.
Әбілтай Шайықов қауіпсіздік саласында Алматыда және Байқоңырда космодромда қызмет атқарыпты. Арқа даласында талай ғарышкерді күтіп алғандықтан Қарағанды өңірінде жақсы біледі екен. Қария Алматыдан 42-тің 21-і күні шыққан. Веломарафонды ұйымдастырғанда тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай ұлттық қауіпсіздік комитеті қызметкерлерінің істерін насихаттап, беделін көтеру мақсатын көздедім дейді зейнеткер. Ең бас себебім, тағы бір себебім. Бұл мына халықтың, елдің осы тәуелсіздік ұлы күні қазақтың 25 жыл тәуелсіздігіне. Соған халықтың сезімін мен соның белгісі ретінде соның сезімін білдіру үшін. Біздер ұлттық қауіпсіздік өздері туралы айта алмайды көп жерде, өз жұмыстары туралы айта алмайды. Соларды біздің көзімізше халыққа көрсету. Веломарафоншы жолға шықпастан 5 күн бұрын ғана велосипед теуіп үйреніпті. Жамбыл аймағындағы 200 шақырымдай аралықта облыстың әскери және полиция қызметкерлері бірге ілесіп жүріп қолдау көрсеткен. Аталмыш шараны ұйымдастыруға ассамблея, ішкі істер министрлігі, Динамо қоғамы, қоғамдық келісім ұйымдары көмек жасаған. Велосипедпен сапар шеккен қарияны әріптестері мен қарағандылықтар құрметпен қарсы алып шығарып салды. Біздің жастарымызға осындайлар кісілерден үлгі алу керек. Өйткені 74-те келіп осындай 1001 километрді өту ол екінің бірінің қолынан келе бермейді. Бұл кісі енді бұлайтқанақта ерік, жігер, қайрат, жақсылыққа ұмтылу дегеннің үлгісін көрсетіп жатыр. Сондықтан біз де енді жастарға соны таратуымыз керек деп ойлаймыз, өзіміз де сондайға ұмтылуымыз керек деп ойлаймыз. Әбілтай аға Алматыдан Қарағандыға дейін 1001 шақырымды велосипедпен жүріп өтіпті. Енді жақын арада Астанаға жету үшін қария асығыс жолға шығып кетті. 74-тегі ақсақалдың ісі жастарға өнеге болып қалмақ. Жаңабек Нарф, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда Интерпа полицейлердің халықаралық қауымдастығының конференциясы болып өтті. Онда Түркия, Сауд Арабиясы, Беларусь, Катар сияқты 8 мемлекеттің ішкі істер қызметі оқу орындарының басшылары мен қауымдастық өкілдері қатысты. Аталмыш шара тәртіп сақшыларының білімін жетілдіру мақсатында ұйымдастырылды. Конференцияда осынау ұйымның атқару комитетіне кіретін 8 елдің өкілдері өзара ынтымақтастықты арттыру, жастарды оқыту, тәжірибе алмасу және ғылыми зерттеулер жүргізу жайында пікір алмасты. Қарағандыдағы басқосуды Қазақстанның ішкі істер министрлігі мен Бәрінбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясы ұйымдастырды. Мұндай шаралар ортақ мәселелерді бірлесіп шешуге өте пайдалы әрі тиімді. Полиция қызметкерлерін кәсіби тұрғыда оқыту және оларды шебер маман қылып шығару бәріміздің де алдымызда тұрған мақсатымыз. Интерпа полицейлердің халықаралық қауымдастығы 2011 жылы құрылды. Онда 47 мемлекеттен 58 полиция академиясы мүшелікке енген. Ішкі істер министрлігінің Қарағанды академиясы атқарушы комитеттегі 7 мемлекеттің қатарына биылғы жылы наурыз айында қосылды. Қауымдастықтың штаб-пәтері Түркияда орналасқан. Ұйымның президенті Йылмаз Чулак Түркия полицейлер академиясының профессоры. Мұндағы негізгі мақсат өзге де полиция академияларына көмек беру, ақпарат алмасу, әрі жетілдіру және ішкі істер қызметкерлерінің қызметін жеңілдету мәселелерін қарастыру. Ұйым мүшелерінің көшпелі жиыны Қарағандыда 2 күнге созылады. Сондай ақ шара аясында қауымдастыққа кіруге өтініш білдірген өзге мемлекеттердің полиция академиялары мүшелікке қабылдау мәселелері талқыланып, және 2017 жылы Суданда өтетін 6-шы конференция шаралары белгіленбек. Ол конференцияда есірткі бизнесін жою, алдын алу мәселелері қарастырылады. Жаңабек Нарф, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Абай шахтасында метан жарылуының нәтижесінде 12 адам зардап шекті. Бұл аймағымыздың авариялық құтқару бригадаларының оқу-жаттығу жұмысының сценарийі. Құтқарушылар тобы кенішке жұмыс жасау арқылы дайындықтарын тағы бір мәрте пысықтап, жаңа құрал жабдықтарын сынақтан өткізді. 28 қыркүйек күні таңғы сағат 06:45-те Абай шахтасында монтаж камерасында жарылыс орын алды. Дабыл белгісі қозылып, құтқарушылар бригадасы оқиға орнына жетті. Алдымен Тау-кен құтқару бөлімінің жетекшісі жарылысқа қатысты ақпараттармен таныстырып, әр топқа тапсырмалар берді. Проветривание возможно совершенно другое. Пока предположительно место включения для вас здесь, в этом районе. Место создания подземной базы позже. На телефоне 236. Төтінші жағдай орын алған сәтте кенішті 90 адам болған. Оның 11-і тікелей жарылыс орын алған учаскеде. Жарылыстан зардап шеккен 12 кенші жедел медициналық көмекті қажет етеді. Тапсырмалған авариялық құтқарушылар бригадалары кезектесіп кенішке түсіп, өз жұмыстарын атқаруға кірісті.
Біз қазір нөлдік горизонттамыз. Бұл жер бетінен 500 метр тереңдікте. Бұдан арыға баруға бізге рұқсат бермеді. Оқу-жаттығу сценарийі бойынша құтқарушылардың алғашқы топ апаттың салдарын жойды. Ал екінші топтың мүшелері адамдарды құтқару жұмыстарын жүргізетін болады. Абырой болғанда бұл тек оқу-жаттығу жиынының сценарийі ғана. Қарағандыда жылына бір мәрте осындай кең көлемде жаттығу өткізіліп тұрады. Басты мақсат жеке құрамның біліктілігін арттыру, дайындық жұмыстарын пысықтап, жаңа құрылы жабдықтарды сынақтан өткізу. Практикалық жұмыстарда 12 тау-кен құтқару бөлімшелерінің 90-ға жуық қызметкері жұмылдырылды. Ұйымдастырушылар құтқарушылар тапсырманы сәтті орындап, оқу-жаттығу нәтижелі өткендігін айтады. Барлық бөлімшелер берілген тапсырмаларды сәтті орындап шықты. Жақсы физикалық дайындықтары мен біліктіліктерін көрсетті. Мұндай шаралар жеке құрам қызметкерлерін одан әрі дайындауда неге баса назар аудару керектігін, қандай техникалық жабдықтарды жетілдіру қажеттігін айқындап береді. Қарағандыдағы кеніштерде метан қауіптілігі аса жоғары екендігі бұрыннан бері белгілі. Сол себепті кәсіби әскери авариялық құтқару қызметінің сапалы жұмысы аса қажетті. Дәл осы Абай шахтасында 2008 жылы орын алған қайғылы оқиға әлі есімізде. Мұнда метан жарылысынан 30 жұмысшы қаза тапқан болатын. Демек, адам шығынын азайту үшін құтқарушылардың біліктілігі мен техникалық базасын үнемі жетілдіріп отыру өте маңызды. Алмас Мұсабеков, Ислам Бегоспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында дарын мамандандырылған мектебінің мұғалімі Радик Шайхуддинов 2016 жылдың үздік педагогы атағын иеленді. Республикалық конкурс қорытындысы бойынша еліміздің 48 ұстазы осындай атақ алып отыр. Олардың ішіндегі 3 маман Қарағанды облысының мұғалімдері. Ұстаздар мерекесі қарсаңында үздік атанған педагогтың жұмысымен арнамыздың түсірілім тобы да танысып қайтты. Радик Шайхуддинов еліміздің тіл білімі, оның ішінде ағылшын тілінің дамуына еңбек етіп жүрген ұстаздардың бірі. Білім саласындағы еңбек өтілі 20 жыл. Бірнеше мәрте республикалық сайыстардың жүлдегері атанған. Бүгінде Қарағандыдағы мамандандырылған дарын мектебінде ағылшын тілінен сабақ береді. Аз уақыт ішінде шәкірттерін сүйікті ұстазына айнала білген маман ең басты марапат оқушылардың білім сапасы екендігін айтады. Біздің облысымыздан 3 адам жеңімпаз болып оралды. Дарын мектебімен қатар Қазақ-Түрік лицейі және Теміртаулық өндірістік білім беру мекемесінің мамандары жүлдегер атанды. Республикалық үздік педагог конкурсына бірінші мәрте қатысып отырмын. Дарын мамандандырылған мектеп-интернатын ұстаздар мен оқушылары қарағандылық жеңімпазға салтанатты түрде құттықтау шарасын ұйымдастырды. Марапаттау рәсімі барысында жүлдегерге 2016 жылдың үздік педагогы төсбелгісімен 2.121.000 теңге көлемінде сыйақы тапсырылды. Жүйріктердің жүйрігі атанып, республикалық ұстаздар номинациясын, ең үздік ұстаз номинациясын жеңіп алған менің ардақты ұстазым ағылшын тіл білімінің саласының жетекші Радик Кафурович болып саналды. Дарын деген ол білімнің ордасы, қазанында қайнаған білім сорпасы. Көбейсегер кілең мықты оқушы ол білікті ұстаздардың арқасы деп мен бүгінгі Қазақстан Республикасының барлық мұғалімдерін ұстаздар мерекесімен құттықтаймын. Айта кетейік, ұстаздар мерекесімен тұспа-тұс келген аталмыш байқауда орта мектептермен қатар арнайы орта білім беру мекемелерінің педагогтері де бақ сынасқан. Конкурс ұйымдастырушысы Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі болып табылады. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бейсенбі күнінің басты жаңалықтарының реті міне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.